Йо, бәріңе сәлем, достар! Бүгін бізде көптен күткен видео, яғни бүгін біз Animal Hospital ойынын ойнайтын боламыз, яғни қазақша айтқанда, жануарлар больницасы. Менің қасымда менімен бірге ойнайтын сестренкам. Сестренкам, привет! Привет. Иә, достар, қазір біз бірге ойнайтын боламыз. Уже біз ойынға кіріп кеттік екі адам болып. Так, біз қазір уже бастасақ керек. Мен кофе іше берейін, иә? Иә. Бопты, онда мен кофе ішемін, сосын сен ішіп аласың. Жарайды. Қазір, так, сен мен ақсүйек болып шықсың ғой сен негізі. Мен сестренкам любимый цветі қандай? Фиолетовый. Иә. Короче, бізде бірінші клиент келді уже. Біз алдын ойнап көргенбіз бір ақ рет, ол да болса. Так, фотоға түсірейік мынаны. Открыть, есікті ашып қоя берейік. Неге? Так, уже, уже, уже. Так, не болып жатыр? Мә, ана, мен не істей беремін, яқшы ма? Мына жерде емдей беремін. Жарайды. Бопты, сен, так, тексер. Ей, мынаған не болды? Бопты, ештеңе етпес. Тезірек бол, болсай, айуан. Мен сені қанша күтемін енді? Достар, қазір енді мен сіздерге барынша жан аномалиялар бар ғой, солардың суретін көрсететін боламын. Олар маған жаға бермейді, біреуі ұнайды, біреуі ұнамайды. Енді аномалия бәріне ұнай бермейді ғой. Короче, қазір бізде уже бірінші клиент келді. Жүр, тез, тез! Осылар асықпай жүреді ғой. Так, есікті ашып қояйық. Қазір болмаса мен жеп кетіп, тағы қашуға оңай болсын. Так, ойбай, ойбай! Так, кеттік енді. Мына жерде мыналарды, мына жерде, опа, кеттік. Ой, анау да енді толып болмайды ғой. Достар, біз егер де осы біздің видеолар ұнап жатса, маған барынша тіркеліңіздер. Сол 1000 подписчикке жетсек, сол кезде біз барынша 20 минуттық, 30 минуттық видеолар шығара аламыз. Ал қазір бізде 15 минуттан артық видео шығаруға болмайды. Сол үшін де біз 9 минут, 11 минут немесе 14, 15 минут аралығында түсіретін боламыз. Сол үшін де тез 1000-ға жеткізсек. Қазір біз уже 500-ге жете жақпыз, примерно 1000-ға жету керек қой. Короче, сондай. Бізде уже доктор келмей жатыр. Сен емдеп жатсың ба, кім, Зари? Иә. А, бопты, емдей бер онда. Біріншісін емдеп болып, доктор уже келеді ғой. А, өлә, келе ме? Мынау не дейді, замуж дей ма, не дейді ғой? Мен или қате оқыдым ба, или өздері дұрыс оқыды па, құдай білсін. Ё-моё, о, бізде уже доктор келе жатыр. Сәлеметсіз бе, қалайсыз, жақсысыз ба, амансыз ба? Так, маған келіңіз. Сенің миың қанша болып жатыр, кім, Зари? 52. А, онда сен кофені іш, иә, кейін шыққан кез. Вы, вот вам совет: если что пойдет не так, проси про свою работу. Ана тұнық көрінбей тұр, е, маған оқымай. Главный, советін беріп кетсе болды. Камера ашылды ма? Иә. О, камера ашылды, кайф. Енді, так, уже біз екі адам емдедік па? Ой, екі адам емдегенбіз. Бізге басында, достар, любой адамға 63 доллар беретін болады. Әйбай, мен суретім неге шықты? Сен бәрін емдедің ғой. А, өлі. Бұл аномалия ғой. Ё-моё, ей, мынаны жауып. Қапыны жаумай ақ қой, бұл кіре алмайды. А, кіре алмай ма? Мен кіре алады да, бір өлтіріп, басы айналып тұр ғой. Қара зат шыққан жоқ па? Қазір көрейін. Тағы да ма аномалия? Аномалия емес шығар. Так, қазір камерадан көресің боламыз. Маған бір қарашы. О, Майкл Джексон келді. Майкл Джексон ба? Ті, иә. Мына шықпа. Қалып қалып, оны көтеру оның қиын ау деймін. Сондай сияқты ше. Суретін көрейік. Так, мына құжаттарын шығарып берейік мына кісіге. Басы ауырып, түрі бірдей болып қалған ба? Сондай сияқты ше. «Спасибо, я буду по плате номер 5», — дейді. Бара беріңіз. Так, ойбай, ойбай! Сәлеметсіз ба, қалайсыз, жақсысыз ба? Блин, пациент күтіп алу керек. Еще как мне. Привет, я Shadow Батыр. Паркер деді ме, Батыр деді ме, немене деді. Я по записи дейді. О, мхм. Бұның бас. Айналып тұр ма? Е, мама. Кеттік, жопсық. Сау болыңыз, бүкірейіп жатсыз еще. Жынданба маған. Сонда саған біреу ауру болды деді ме? Құры бар ешек, сорлы. Тағы аномалия ма, не? Қарап көрші. Аномалия ғой. Ема, привет, Яш. Кетші бар. Құры, ешек, сорлы. Мен емдеп болдым. Аха. Достар, мен сестренкам АФК болады па, бірдеңе деп жатыр. Ана жерде тұрып қалдың ғой. Не үшін тұрып қалдың, ей? Бопты, ішіне алмас. Ойбай, мынау кім енді тағы? Камерадан үңілейік. Бұл басы ауырып, түрі ібжи болып қалған шығар. Көзсіз. Талып қалмаса болды ғой. Иә, бірақ та. Операция істеу деген оңай, қиын. Айтпай, ай, секунд санайды ғой достар, андай ше, 45 секундтан ше. Соның қасына дәрі беріп үлгеру керек қой мынаған. Оны айтсай. Так, міне сіздің құжатыңыз, енді бара берсеңіз болады. Ана жақта сізді бір клиент, а, клиент деппін ғой, бір доктор сізді күтіп алады. Құра. Жүз бар біреу келді. Бопты, ішіне бас. Привет, я не дейді? Каменный бір бәле, я по запись дейді. Запись деген не, достар? Түсінбей жатырмын. Я по запись, бәрі сайрап кетіп бара жатыр сөйтіп ше. Қазір түшкіремін, достар. Так, мынау. Енді көрейік. Так что? А, бұл болайын деп тұр уже. Прикинь. Так. Ё-моё, түсіп кетті мынау, қарай. Ё-моё, немене бәле? Кәні. Мынаны қара, уй, уй, фу. Отбасысымен қосып Қазір бұны боғын. кетіремін. Немене бәле, отбасысының боғын жеп келген бәле. Шыға беріп сонша. Ё-моё. Шақ біреу ме деймін, үйде. Қара, бірдеңе шығып тұрған жоқ па, ей? Ей, жоқ, Бұннан жоқ, шығып тұрған тартып жоқ. кететін зат ше. Баста шығып еді маған ше. Қазір шыққан. Бісміллә, бісміллә. Диван астында біреу жатыр. А, мен барамын. А, мен тартып кетті, тартып кетті. Эх, қане, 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 Ай, қане. ай, ай. Қазір Ай. барам. Қазір барам, қазір Ай, барам. ай, ай. Тарт, тарт, Шесть тарт. секунд. Аяғым, қолым тарт. Ай, ай, бері кел. Қазір барам. Қазір барам. Ей, Уф, зорға құтылдым ау. Ойбай. Жа, тартып бара. Сен кофе ішсең, онда қазір кофе дайын болатын шығар, иә? Дайын болған шығар уже. Иә, дайын болады. Мен ана емдей алмаймын, мен ананы, ё-моё. Түрі қорқынышты ма, бірдеңе айтып тұр. Бәлен, клиент келмей қалды ма, не болды сонымен? А, достар, біз смена Қазір екі. аналарды емдеп болсақ, клиент келеді ғой доктордан кейін. А, Магазин ашыла салады сосын. О, бізде уже смена екі басталады. Мына екеуі үйіне қайтпай ма екен? Немене бәле, отырып алған несі? Есіктің алдында адам клиенттен қашырып. Так, бізде уже 8. Мхм. Так, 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 так.